Елбасының Ұлы даланың жеті қыры мақаласын оқыған әрбір қазақстандық отанның бай тарихымен мақтануы тиіс дейді семейлік студент жастар. Өйткені мақалада қазақ халқы үшін өте маңызды тарих деректері суреттелген. Ғылыми зерттеулермен нақтыланған білім жастардың жаңа қазақстандық патриотизмге тәрбиелеуде маңызды рөл атқаруы тиіс. Дегенмен жастар да өз кезегінде тарихты оқумен ғана шектелмей, қазақ халқының салт-дәстүрлері мен құндылықтарын қатарластары арасында насихаттауға міндетті. Әрбір азамат өзінің кіндік қаны тамған жер, топырағын басып, ауасын жұтқан жерінің патриоты болу керек. Өзіміздің салт-дәстүріміз жайлы жастарға түсіндіріп, тілімізді насихаттап, патриоттық сезімін оятсақ, болашақта жастардың барлығы мен деп, елім деп кеудесін соға білетіндей, сондай патриоттық дәрежеге жеткізсем бе деген арманым, тағы да өзімнің мұратым бар.